Бисмиллахир рахманир рахим. Ахтам Өмірнің аталмыш Шинжаң мәдениеті журналының 1995 жылдық 2-ші санында илан қылынған "Өзімізді итараф қалайлы" намлық чатма мақаласындағы төвендегі бөлікке диққатымызды ағдырайлы. Абдурахим Өткір, Мусажан Әзизи ва Қадыр Әкбар ақалар билан бір қитимлық сөһбетте болған чағымызда Өткір ака мәрхум Әхмет Зияи ақаның бір кечірмішін сөзлеп берді. Күнләрнең бирендә Өткір ака Әхмет Зияи акыдан сорап тикән. "Әпәндем, сезне өмерләрдә бер кемне мактап бакканмы? Менең белешимчә, бу пухны йемегән бу гыйтыла." Әхмет Зияи ака күлеп китеп, "Без дә ундакларны тапмак, деңиздән яңны издегәндәй бер эш охшайды. 16 яш вакытымда бер рәсва булмаган булсам, киен мактанчак һәм ялганчы булып кала икән мен. Шу чагылады ака Мухаммед Фәйзи Кашкыри рәхмәте, Мәхмүд Мохитинең хозурда катып икән ток. Акамның вастысы белән мен мо катып боп кирдем. Торып көңлемгә шайтан кирәп, мен акамдан юқыр орынга эрешә алмаймын мо дигән тама белән Мәхмүд Мохитинең мине катыплыкка агыныга рәхмәт итүне баһаны кылып, у адамны мәдхияләп, мактап 30 нәчә куплет кәсид яздым. Уны сүт белән пәтлегән алаһида кагазгә раса чирайлы хушхатчылап көчөрүп, чирайлы катлап тутып турсам, Мәхмүд Мойти торысқы тигей деп қалған егіз бойыны сәл егіп, гүрсілдеп тәссәп кіріп келді. О, әр қитім ішітін кірсе тұрпан бәдісі де, "Хой, балла, шіләу атам сілі!" Депла, ішкірге ішқанысқы кіріп кетедіған. Бұл қитім менің ішік алдыды қол бағылап тұрғынымны көріп, "Ә, Әхмет балам, кепан ба му?" деді бұм авазы білен. "Хош тәқсір!" дедім мен бешімні егіп. "Хош тәқсіріңні қойып, кепан босы ұдыл дәбәгін. Оғыл балы деген, мәзлум сүпәт болу аса қанлашмайды." Титіріп, тәліп тұрып, оныңғы қатлығылық қасидемне бәдім. О, күсілдеп тәсіп кіріп кәтті. Пәмбілін жайымғы кәлдімді, баш көтірмей мүхчүйіп ішіліп атқан акамғы ертегіден қарап, ішімді. "Ой, бичары, мені Мәхмүд Сижанғы сән тоныштырған едің. Әмді Сижаң мені сәнден яхшы көріп, әтварлап, үстірдіған болды. Мен зады сәнден үстін тұрмысам болмайды." деп хошаллыгымдан ичимге сыгмай олтурдым. Бир кемди ишкири ишхандын жозуга гум кылып урулган муштнын ондын сижонун каттык өркөргөн авазы аңланды. Катыпла мухапизетчилер тик туруп кетиштик. Мухапизетчилер ишкирге ухтек кирип кетти. "Махмуд Сижан, кайна хелеке яңа келген харамзаде мырза" деп каттык варкырды. Коркунумдан хошумду жоготкалы таслык кылдым. Muhabizet yigit mu tatırıp, beni işkiri kirişki işaret kılıp, özünü daldığı aldı. Putkulumda can yok, testi işkiri işkanıgı kirdim. Sıcağının koyu kaşları arısıdaki kapıdın muz yığıp durdu. Titirip durgan koluğu tapancı ile baptı. Bunu körüp, beşim kıyıp, tizim püklüşüp, yıkılıp düşküle taslı kaldım. "Bunu sen yazdın mı?" "Hoş taksir." "O taksirinin yetmiş püştini. Muştumdak durup aram zedilikini nedin ügendim?" Бір тыл түкімден мың тамчы тәр құйылып, қорқынымден еқіліп түшкілі тас қалдым. Бұ әхвалны көріп, Сижан сәл юмшап, тапанчыны қипығы сеп қойды. Вә елпіз терісі селінған яңақ яғычы үстілді олтырды. "Деп бақы, немі мәқсәтті мені бұншы мақтап бұшыр бәттің? Сән динді оқып сән. Азырғычы Аллахны мәдиялап, шончылік бір қасиді езіп бақтың мұ?" Зуадым тұтылып қағалықтың үндімей тұрдым. "Илмі ба деп акаң сені тоныштырды. Балы босымы ішілісон" дедім. "Яны мәнді немені тамақ қылып мені мәдхияледің? Немі тамақ қыған болсаң от шықты. Мұрадыңғы еткізей." Іштияңқыдай тікеллік от шық нәрсі боғызымы қаплішіп кеп қылдырмады. Көшіп тұрғынымны көріп Сижан қатты көрі көріді. "Пұл тамақ қылдың мұ? Алтын мұ? Тұлла мұ? Яке әскер башлығы болған ба мұ? Менің мәнсіпімді тамақ қыған болсаң, мана хазырлы берай." "Яқ тәқсір" дегенімче еқіліп түштім. Муапизетчі елі болды. Өңіріп, есәдеп, еғылап, задылы өзіні тұтып оламмедім. Сижан бірдем қарап тұрғандың кейін, "Пайғамбарымыз, сені өзіңдің өзіңгі мақтыған адамны қанда қыл" деген. "Өзіге топы чаш, оныңдың езі бол, нері қаш" деген. "Балам, сән тегі гүдек екенсен, өзіңге топы чассан болмас. Әмма балы тұрып бұндақ мәрәз кесәліні еқтіріп асаң, сән адам болмай, тапан елайдыған лолмы ішті қатардың қопсен. Бір адамны юздыраны мақтыған адамды, чоқым интайын рәзіл қарыниет, пәс ғәрәз болуды. Өзіні мақтыған адам мұ,
yüzüge perdaz kılıp, satan sürtüge kırvalgan pesende hotulla dek, dap yüz gelidu. Uyatlık, edeplik, insan tabiatlik adem, mahtamaydu, mahtanmaydu. Bu gepni esende çın tut. İştin bekar kılay digen, balı boğunun üçün atıdarçılık kılay. Man, çıkıp işanı kıl. Şu çıkancı üç gün düm yetip yığılıdım. İşhanığımı hergiz yolumudum. Şu ıza ahanetlik, numusluk görünüş yürügümgü ornap getip, şundan itibaren mahtaştın hali yaşadım. Bu yedi merhum alim Ahmet Ziya'yını hoşamet kılışkı ündigen mentiqe, del can bekiş periz akidisi. Eğer Palvan Süpet komandan Mahmud Muhitinin sergitişi bombıgan bolsa, o mengü aşu akidigi yipşip ötken mi bolatdi? Bir materyaldı körüşümce, Ғыны Батыр бір кетімнің жаңдың қайтқанда олдығы беліні толғап, қаш көзіні ойнытып, ұсыл ойнап шыққан бір әрні. «Ечі қызма неме бұ?» деп етіп әткелі тасқаған ішкен. Алал ниет, пакизі әкейді бұмыса әркек әрлікідің, инсан инсанлық келіпідің чықып кетеді. Жан бекіштікі мұддыа дұрыс бұмығалықы үшін бұндақла бір өмірлік пұшайманда қалады. Әрдек яшап, әрдек өлген. Aşu merdanılıkı bilen anılanın duasığı nail bulup, özdün namı uzun yaşayan erkeklerge salam bolsun. Mikrofon aldı da, Hakkani.